Еліміздің сыртқы істер министрлігі Қытайдың Хайнань аралында болған дауылдан елдеріне қайта алмай қалған туристер арасында қазақстандықтардың бар жоғын анықтап жатыр. Бибинка атты дауылдың кесірінен Хайнань аралынан 147 әуе рейсі доғарылған. Осының салдарынан 8 мыңға жуық жолаушы діттеген жерлеріне жете алмай қалды. 6 мыңнан аса турист қонақ үйлерінде қалуға мәжбүр. Сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Нұржан Айтмахановтың айтуынша, әзірге аралда қалған туристер арасында қазақстандықтардың бар жоғы нақты белгісіз. Қазір осы ақпаратты анықтау жұмыстары жүріп жатыр.